Қазақстан құрама командасы 2018 жылы Ресейде өтетін әлем біріншілігінің іріктеу турнирін аяқтады. Нәтижесі көңіл көншітпейді. Олар мүмкін болған 30 ұпайдың үшеуін ғана еленіп, көш соңында қалып қойды. Е тобынан Польша жаһандық жарысқа жолдама алды. Данияда үмітін үзген жоқ. Александр Бородюк шәкірттері соңғы турда Арменияны қабылдап, 1-1 есебімен тең түсті. Ойынның 26 минутында Генрих Мхитариян есеп ашқан болатын. Үзілістен кейін Бауыржан Тұрысбек тараз басын теңестірді. Ал кездесуден кейін сөз алған екі команданың да бапкерлері өз шәкірттеріне риза екенін жеткізді. Менің түсінігімде біздің жігіттер бір шама тәуір ойнады, жеңіске жақын тұрды, алайда екінші рет гол соға алмадық. Тіпті матчтың соңғы минуттарында жеңісті жұлып алатын мүмкіндік болып еді. Қазақстан қорғаушы сәтті ойнады. Ендігі тағдырыма қатысты айтар болсам, бәрін ұлттық федерация басшылары шешеді. Өз басым футболшыларға ризамын, шамасы келгенше ойнады.